Тұрмыс жедел алдын алу шарасы отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, мас күйде жасалатын қылмыстарға жол бермеуге бағытталған. Арнайы жүргізілген рейд барысында жергілікті тәртіп сақшылары тіркеуде тұрған ішімдікке әуес тұрғындардың үй-жайларын аралады. Ішкі істер басқармасының қызметкерлері әлеуметтік жағдайы төмен азаматтардың да мекенжайын аралап, тұрмыс жағдайын көрді. Мәселен, Жоламан кентінде тұратын мына қарияның баспанасының тозығы жеткен. Қартайған шағында ешкімге керексіз болып қалған ол, қытымыр қыста осы үйді паналауға мәжбүр. Холодно здесь совсем. Видите, у вас тёплые, да? Вам холодно, нет? Обмороженные. Обморозили? Да. Конечности обморожены, и на ногах тоже тверговицу всю сдавал. Дом не отапливается, что ли, нормально? Холодно, как нет, на улице здесь. Отапливается нормально, тепло. Сейчас угля вывезли. Жедел алдын алу іс-шарасы аясында тұрмыстық құқық бұзушылықтар жасауға бейім адамдардың тұрғылықты жері бойынша 151 адам мекенжайы бойынша тексерілді. Оларға қандай да бір құқық бұзушылық жасалатын болса, қандай заңға тартылатыны ескертіліп, түсіндіру жұмыстар жүргізілді. Зорлық-зомбылық құрбандарының конституциялық құқықтарын және отбасы құндылықтарын қамтамасыз ету мақсатында кез келген әлеуметтік көмекке мұқтаж қарттар мен жалғызбасты адамдардың тұрғылықты жері бойынша тексеру жүргізілуде. Бұл жұмыс тұрақты түрде атқарылып келеді. 2021 жылдың қорытындысы бойынша отбасы тұрмыстық қатынастардағы қылмыстың 5,9%-ға төмендегенін байқадық. Ішкі істер басқармасының мәліметі бойынша жедел алдын алу іс-шарасының алғашқы күнінде 62 құқық бұзушы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде отбасы тұрмыстық қатынастар саласында құқыққа қайшы әрекеттер жасаған үшін 28 адам, қоғамдық орындарда алкогольдік ішімдіктерді пайдаланғаны үшін немесе мас күйінде болғаны үшін 34 адам құқық бұзушылыққа тіркелді. Санжар Төлеубек, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.